Екібасыз қаласындағы аманат партиясының филиалында штаб құрылған аудан қалалардан жеткізіліп жатқан жылытқыштар азық түлік осы жерден қала тұрғындарына таратылып үлестірілуде барлығы бергілі тәртіппен тізіммен жүргізілуде Аққу ауданнан ауданынан жылытқыштар мен термостар көрпелер әкелді келіп жатқан гуманитарлық көмектің барлығын тізім бойынша таратып жатырмыз төрт күнн ішінде мың төрт жылытқышты тараттық олардың ішінде төрт жүзге жуығы аудан қалалардан ұйымдастырылды вали да как, что какая есть в этом необходимость она постоянно поступает облысымыздың жомарт кәсіпкерлері қолдан келгенше көмек беруде жаураған тұрғындарға аққулық шаруа қожалықтары да жылы киімдер гигиеналық заттар ет жылытқыштар жіберді екібастұз қаласында болған оқиға бәрімізді алаңдатып отыр айтады ғой еліміз жұмыла көтерген жүк жеңіл сонан өзіміздің волонтер шаба ашылғасын, осында өзіміздің ауданнан демеушілер бойынша көмегімен біз ет әкелдік 206 килограмм содан кейін азық түліктер алты жетік қарап оның ішінде самсасы бар бауырсағы бар жылтқыштар көп әкелдік кеше он шақты жібергенбіз бүгін бес бес жылтқыштар әкелдік оның алдында қазір жылы көрпелермен бірге келдік қазір көмектесуге содан кейін термостарды әкелдік жұмыскерлерге ыстық шай беруге штаб 24 сағат жұмыс істейді дегенмен де жылытқыштар әлі де жетіспеуде көмек көрсетуге даяр азаматтар болса қол орталыққа хабарласуларына болады қуандық танабас алексей мехедов ертіс ақпарат екібастұз қаласынан